Сәлем, Балапан арнасы және оның көрермендері. Сәлем, достар. Бүгін біз әдемі кеміз құмыра жасаймыз, әдемі. Ошын бізге керек бөтелкелер. Бөтелкелерді біз алдын ала кесіп дайындап қойдық. Және желім, сұйық желім. Сосын ыстық желім керек және акварель керек. Су керек. Және не керек қызым? Күріш. Күріш керек, Ең бірінші біз құмырамызды жасаймыз. Осылай етіп жабыстырамыз. Енді құмырамызды сұйық желімен желімдейміз. Құйып алайық. Құмырамызды осылай дайын болады. Желіммен желімдейміз. Мен желімдейм, әдемі күріштермен оны безендіреді, қызым. Осылай әдемі саусақтың жұмыс жасақтамыз күнде. Саусақтың моторикасы ол баланың ойлау қабілеті, сөйлеу қабілетін де түзейді екен. Мектепке барғанша балалар сөйлеген сөздері дұрыс болу керек. Әріптердің бәрін дұрыс айту керек. Ол ең бірінші саусақтан басталады екен, Балаларыңызбен осындай саусақ моторикасымен жұмыс жасап тұру керек дейді, Құмырамыз дайын болды. Осы күріштер желіммен 10 минуттай қойып қойсаңыздар болады, желім қатты жабысу үшін. Сол кезде бояған кезде өте жақсы боялады. Неше біз бояйық, қызым? Уақыттың тығыздығына қарай, біз әдемі кеміз бояп бастап кеттік, Бірақ сіздер үйде жарты сағат, 20 минуттай күріштің желімге қатқанын күтсеңіздер болады, Сол кезде күріштеріңіз түспейтін болады. Міне құмырамыз дайын болды. Әдемі оны күрішін істеді, бояды. Мен бір түсті таңдайын деп едім, ол әртүрлі түсті таңдағысы келді. Әдемі өзі әртүрлі түстерді жақсы көреді. Сіздерде үйде осындай қыздарыңызбен дүниелерді жасасаңыздар болады. Ол баланың ойлау қабілетін жақсартады. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Сау болыңыздар.